Мына фотода бір әншінің аты. Мынау Жан ғой, Жандос Қаржаубай ғой. Дұрыс. Қалай тез таптыңыз? Мынадан байқап қалдым, мына дос дегеннен. Жандос Қаржаубайдың қандай әнін білесіз? Көз моншақ қой. Көз моншағың қолыңдағы, көз моншағың үзіліпті, эх, қарақат көздерің, ей, көрмегендер қызығыпты. Сол өлең жақсы. Мынау «Уақыт» деген. «Уақытты» айтып жіберіңіз енді. Ойбай. Уақыттар зулап. Жорғадай көшеде қалған жолдар ай, кешегі бұзық бозбалай, әке болған ай. 7 ақпан күні Жандос Қаржаубайдың Республика сарайында ән кеші өтеді. Билеттері Тикетон сайтында. Сіз бір билет ұтып алдыңыз. Рахмет. Бірақ екінші билет сатып аласыз. Бопты. Хорошо. Бопты, как раз. Мирас. Сол 7-10-дарын әйелім босанады, соған соң, содан кейін примерно. Ұтып алдық, рахмет, Жандос Қаржаубай. Болды. Сәттілік. Екіншісін сатып аласыз, бұйырса. Құдай Иә. қаласа. Қай жақтан?